COVID-19 індеті етек жайғанда еліміздегі алғашқы медициналық стационарлық көмек жүйесі қандай қиындықтарға тап болды. Пандемиядан қандай сабақ алды? Қарағандыда өткен басқосуда өзекті мәселелер жан-жақты талқыланды. Алматы декларациясының 42 жылдығы мен академик Түрегелді Шармановтың 90 жасқа толу мерейтойына және Қарағанды медицина университетінің 70 жылдығына арналған халықаралық ғылыми тәжірибелі конференцияға бірнеше мемлекеттің білікті дәрігері қатысты. Коронавирус дерті еліміздегі денсаулық сақтау саласы үшін үлкен сынақ болды. Әсіресе алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету жүйесінің әлсіз тұстарын ашып көрсетті. Бұдан біз сабақ алып, келешекте қателікке жол бермеудің қамын жасау керек біз дейді конференцияға қатысқандар. Көп ауылдарда дәрігерлер жетіспейді. Фомстың беріп жатқан ақшасының үстінде жергілікті әкімдер қоса жаңағы жалақы төлесе. Мына ауылында дәрігер жоқ қой, үш жалақы төлеп үстіне ұстауға болады мысалы. Сондай бізде ұсыныстар бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы дәрігерлердің пандемия жағдайындағы жанкешті еңбегін жоғары бағалап отыр. Елімізде екінші толқынға дайындық барысы да жақсы жүріп жатқанын атап өтті. Алғашқы медициналық санитарлық көмекті көрсеткенде елді мекеннің ерекшелігі ескерілу керек. Бұрындары біз 2000 тұрғынға бір дәрігер жеткілікті деп келдік. Бірақ бұл қате түсінік. Мәселен, қариялары немесе жас сәбилері көп ауылдарда, аудандарда тиісінше медбикелер, дәрігерлер саны да көп болуы. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігі келешекте індеттің алдын алуға басымдық бермек. Айталық алдағы 5 жылда бөлінетін қаржының 60% алғашқы медициналық санитарлық көмек жүйесін дамытуға жұмсалмақшы. Тұрғындарға сапалы медициналық көмек көрсету үшін отбасылық дәрігерлердің біліктілігін көтеру біздің қазіргі басты міндеттеріміздің бірі. Көмекке жүгінген науқастардың 90%-іне учаскелік дәрігерлер кеңес беріп, емдеу қажет. Тек күрделі жағдайда ғана салалық мамандардың көмегіне жүгіну керек. Осындай жан жақты әмбебап мамандарды даярлау үшін келешекте учаскелік дәрігерлерді арнайы оқу курстарына жіберу жоспарланып отыр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан.